1994 жылы Алматы қаласында Еуропалық одақ Қазақстанда Еурокомиссия өкілдігін ашады. 2007 жылы жаңадан тағайындалған Елорда әзімен бұл өкілдік Астана қаласына көшіп келеді. 2010 жылдан бері жаңадан іске қосылған Еуропалық сыртқы байланыстар қызметінің қатысуымен мекеме бір тұтас Еуропалық одақ өкілдігіне айналады. 2020 жылы Еуроодақ пен Қазақстан арасындағы кеңейтілген әріптестік және ынтымақтастық туралы келісім өз күшіне еніп, екі жақ қатынасы жаңа деңгейге жетті. Өкілдік Еуропалық одақтың құндылықтары мен мүдделері туралы жергілікті қоғамды хабардар етіп, Еуроодаққа мүше елдер елшіліктерін біріктіреді. Сонымен бірге Еуропалық одақ пен Қазақстан арасындағы саяси ынтымақтастық, сауда экономика, білім беру, азаматтық қоғам, тағы басқа салалар бойынша қатынастарын реттеп, сонымен қатар Еуроодақтың Орталық Азия бойынша стратегиясын жүзеге асыруда атсалысады.